Assalamu alaikum Kazak eli, hürmetli körermenlerim. Bugün daha da mına sizge bir proyektinin, jobanın ülgüsün körsetkim gelip ötür. Paydalı kengesler arnasına hoş geldinizdir. Rolik soňuna deyin körüp, öz pikirleriňizi galdyryp gidiňizdir. Arnaga jazylmasaňyz, jazylyp, kolokolçukty basyp goýuwdy unutmaňyzdyr. Bugünkü sınıf oturan üyün robası 13'te 15 metr. Laynamın 15, laynan 13 metr. Kıskaca tanıştırıp ödeyin. Müne jerde müne kirey berse esik. Kirey berse esikten tamburga tap bolamız. Tamburun sol jağında müne katerni, kirey berse katerni bolat. Müne jağında kuhnyanın esigi. Ары карай мына г тәрізді г әрпі тәрізді қолға тап боламыз да сол жағында ванна санузелмен бірге үлкен ішіне банағы машинкамыз да басқамыз да сияды душевой кабина да сияды мұның ішіне размеріне қарап ары қарай жүргенде мына оң жағында гостиная яғни қонақ бөлме қонақ бөлме мен кухняның ортасын мынандай етіп қалдырдым почти 3 метр етіп бірақ енді әркім бел есік қалдыруға болады немесе ашылатын екі асылатын есік етіп қалдыруға болады ол енді әркімнің өзіне қалай ұнайды сол бағытта жасалады мен де общий образецін көрсеткім келіп отыр бұрынғыдай енді мына жақта міне холл холда жалғыз терезе бар мына тарецте мына жақта сол жағында холдан бұрылғанда сол жағында бір жатын бөлме мына жағында екі жатын бөлме қарсы есік мына жаққа мына бірінші көрсеткен спальняға екі жатын бөлме қарсы тұрады мына жақта тағы бір жатын бөлме бар размері соған сол шамалас сондай енді соның қасында мынау жерде қуыс қалып қойған жерге мен гардероб ретінде пайдаланып тастап кеттім бұл да бір негізі керек бөлме шағын болса да мына спальнилердің размері 3,5 үлкен үлкен кең кең кәдімгі жақсы жатын бөлмелер шығады мынаның да размері солай міне көрсетілген залдың размері мына жерде сызылып көрсетіліп тұр залдың ені 5 метр кухняның ені 4,5 метр кухняның ұзындығы 4,5-де 5,5 кухня 5-те 6 банағы қонақ бөлме ендігі мәселе мен сіздерге тағы бір айта кететін нәрсе бұда қандай қандай енді әркімнің өзінің желаниесімен жаңағы возможности мен өзгерістер енгіземін деген жағдайда мына жерде гардеробты орнына ванна қоюға болады мында тек машинка мен қол жуғыш унитазды қойып ваннаны мына жаққа отдельно көшіруге болады егер мына терезені жауып тастап мына жерден гардеробты мына жерге қалдыруға да болады негізі басында солай сызайын дегем но бірақ ең жақсы вариант осы сияқты мына котелдің есігінде мына сырттан қалдыруға болар еді бірақ анау мынауларда бүйтіп контроль жасап тұруға сырттан кіріп шығып жүрмеу үшін осылай қалдырғанды жөн көрдім оны енді осы проект ұнап осындай жақсы екен осында осыған ұқсатып жасайын десеңіздер өздеріңіз жаңағы өзгерістер енгізіп аласыздар деген ойдамын жалпы бұл проекті деген жақсы болып шыққан сияқты өз ойым көңілім өзімнің көңілім толады сіздерге де ұнайды деген ойдамын өздерін алып қосар бір өзгерістеріңіз болып бір жерлер ұнамай жатса бір жерлерді ұнап жатса комментарий қалдырып кетіңіздер
комментарий әрдайым оқимын, оқып отырамын. Ол келесі осындай бір шаруаларымда сіздердің ой-пікірлеріңізді біліп отырған маған аса пайдалы. Сондықтан да поддержка жасап, арнама тіркеліп, комментарий жазып, лайк басып отырсаңыздар, өте қуаныштымын. Бүгінше көрсетейін деген пайдалы кеңесім осы, сіздермен бөлісейін деген. Жақсы-жақсы жаңалықтарда кездесейік. Әр қазағым бай болсын, үйлі-күйлі болсын. Келесіге дейін аман сау болыңыздар.